Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 7-ші сынып геометрия 3 бұрыштар бөлімі бойынша жиынтық бағалау 2-ші нұсқа 1-ші есебі. 1-ші суретті пайдаланып, төмендегілерді жазып көрсетіңіз. 3 бұрыштың медианасын жазу керек. Суретте бізде 3 бұрыштың медианасы бойы болып тұр. Өйткен е нүктесі ацы қабырғасының ортасында тұр. Белгі қойып қойған. Келесі үш бұрыштың бисектрисасы, ол бізде АП кесіндісі, өйткені А бұрышын тең екіге бөліп тұр. Үш бұрыштың биіктігі СК болып тұр. Өйткені мына жерде перпендикуляр деп белгі қойған 90 градусқа тең. Сонымен сұрақтарға жауап бердік. Екінші есеп, суреттегі берілгендері және бұрыш СДБ 40 градус екенін байланып, АФ-тың бұрыштық шамасын табыңыз. Сонымен СДБ бізде мына жеріміз 40 градус, АФ-тың табуымыз керек. Бірінші, үш бұрыш АДЦ-ны қарастырайық. Үш бұрыш АДЦ тең берілі үш бұрыш болып тұр. Өйткені суретте бізде АД-ы мен ДЦ-ны теңдеп белгі қойған. АД-ы тең болып тұр ДЦ-ға. Демек, ДБ бізде мына жеріміз 90 градус деп белгі қойған. Табанына түсірілген биіктік болып тұр. Тең берілі үш бұрышта табанына түсірілген биіктік әрі бисектрисасы, әрі медиана болады. Бізде БД-ы перпендикуляр болып тұр АЦ-ға. Осыдан бізде БД биссектриса болады. Демек, бұрыш АДБ тең болады СДБ бұрышына. Бұрыш АДБ тең болып тұр бұрыш СДБ-ға. Екеуде демек 40 градустан болады. Мына жерімізде демек 40 градус болады. Бұрыш АДЦ демек бұрыш АДЦ тең бұрыш АДБ қосылған бұрыш СДБ. 40 градусқа 40 градусты қоссақ тең 80 градус болады. Демек, мына бұрышымыз 80 градус. Енді бұрыш АДФ-ті табайық. Бұрыш АДФ тең болады 180 градус азайтылған бұрыш АДЦ. Екеуі АДФ пен АДЦ сыбайлас бұрыштар. Осынысы 180 градусқа тең. Сондықтан 180-нен бұрыш АДЦ-ның градустық өлшемін азайтамыз. 180-нен азайтамыз, демек 80-ді 100 градус болады демек. Мына жеріміз сонымен бізде 100 градус болып тұр. Және бізде үш бұрыш АФ-ті тең берілі 3 ретте көрсеткен АФ пен АД-ны тең деп. АФ тең болып тұр АД-ға. Осыдан бізде шығатыны тең берілі үш бұрыштың табанындағы бұрыштары тең болады. Демек, бұрыш АФ-ті тең болады бұрыш АДФ-ке. Екеуді демек 100 градустан болады. Жауабы демек, мына жерімізде сонымен 100 градусқа тең болды. Бұрыш АФ-ті тең болып шықты 100 градусқа. Үшінші есеп, үшінші суреттегі берілгендері және АД-ы тең АЕ, бұрыш СА-ды тең бұрыш БАЕ пайдаланып, БД тең СЕ Е екендігін дәлелдеңіз. Сонымен дәлелдік көрейік. Бірінші, біз үш бұрыш АДЕ-ні қарастырайық. Үш бұрыш АДЕ тең берілі болып тұр бізде. Суретті көрсеткен АД тең АЕ. Осыдан шығатыны бізде бұрыш АДЕ тең болады бұрыш
А, Е, Б-ға. Демек, мына бұрыштары тең болады. Табандағы бұрыштары тең белгілі үш бұрыштың. Енді мына екі үш бұрышты қарастырайық. Мына жаққа бөліксіз қояйын. Екі үш бұрыш. А, Д. С үш бұрышымен. А, Д, С үш бұрышымен. Үш бұрыш. А, Е, бұрыш бұрышын. Бұл үш бұрыштарда А, Д қабырғасы тең болып тұр, А, Е қабырғасына. Және Д, А, С бұрышымен Б, А, Е бұрыштары тең берілгені бойынша. Қазір біз анықтадық. Бұрыш А, Д, С тең болып шықты. Бұрыш АЕ Б-ға. Осыдан бізде екі үш бұрыштың тең екендігі шығып тұр. Үш бұрыштар теңдігінің екінші белгісі бойынша. Үш бұрыштар теңдігінің екінші белгісі, егер бір үш бұрыштың бір қабырғасымен оған іргелес жатқан бұрыштары екінші үш бұрыштың бір қабырғасымен оған іргелес жатқан бұрыштарына тең болса, онда мұндай үш бұрыштар тең деп айтылған. Демек бізде үш бұрыш А, Д, С тең болады. Үш бұрыш А, Е, Б. Осыдан бізде шығатыны, демек Д, С тең болады Б, Е-ге. Енді біз Б-ды табайық. Б-ды дегеніміз бізде Д, С аз айтылған БЦ. Ал СЕ дегеніміз БЕ. БЕ-ден БЦ-ны азайтамыз. Сонда бізде ДЦ мен БЕ тең. Тең нәрседен бірдей БЦ-ны азайтсақ, тең нәрсе шығады. Демек, осыдан бізде шығатыны БАДЫ тең СЕ-ге. Бізден осыны дәлелдеп деп сұраған. Демек, дәлелдеу керегі де осы еді. Сонымен біз БАДЫ мен СЕ-нің тең екенін дәлелдедік. Берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.